Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Алматыда карантин режимінің сақталуы қатаң бақылауға алынды. Осы орайда қаланың әр ауданында құрылған мобильді топтар өз жұмыстарына білек сыбана кірісті. Бір ғана Алатау ауданында демалыс күндері ретке 3 бірдей тексеруші топ шығып, қоғамдық орындарға бақылау жасады. Олар қалалық бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес санитарлық эпидемиологиялық талаптардың дұрыс сақталуын біздің арна тілшілерімен бірге қадағалады. Капитан полиции Дарков, сіздің мазда құрған. Маскыңызға айта, бетпердеңіз. Маскыңыз қазыңыз. Азаматша маңырап, карантин шаралар күшейтілу жатыр. Мобильді топ демалыс күндері Алатау дәстүрлі театрының аумағында ұйымдастырылған ауыл шаруашылығы жәрменкесіне барып, мұндағы санитарлық эпидемиологиялық талаптардың сақталуын қатаң бақылауға алды. Олар келушілер арасында бетперде тақпай, арақашықтықты сақтамай жүргендерге ескерту жасап, бетпердесі жоқтарға маска таратты. Қоғамдық орындарда, жәрменкелік орындарда, қоғамдық көліктерде, аялдамаларда бетпердені міндетті түрде тағып жүру керек екендігі туралы профилактикалық түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Қазіргі таңда мына қауіпті індеттердің таралуына, өршуіне байланысты біз алдын алу мақсатында түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Арнайы құрылған мобильді топ жәрменкеден кейін аудандағы ірі сауда орталығына бас сұқты. Ондағы тәртіпті де бақылап, санитарлық бақылаудың күшейтілгенін тағы бір ескертті. Біз Сабыржан супермаркетіне карантин режимінің талаптарының сақталуын бақылау үшін келдік. Мұнда барлық тәртіп қатаң сақталады екен. Жәрменке ашық ауада өткеннен кейін көбі маска тағу режимін бұзған болса, мына сауда орнында ондай олқылықтар орын алған жоқ. Келушілер маскамен кіріп, маскамен шығып жатыр. Бұдан кейін тексеруші топ қоғамдық көліктердегі жағдайды бақылауға кірісті. Мұнда да біршама тәртіп бұзушылықтар анықталды. Құрметті азаматтар, жолаушылар, маскаларыңызды, бетперделеріңізді міндетті түрде тағып алыңыздар. Яғни қауіпті індет қазіргі уақытта қайтадан таралуда. Дегенмен әкімдіктегілер бірден әкімшілік жауапкершілікке тартып, айыппұл салуды мақсат тұтпайды. Олар бастысы халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет дейді. Қазір ауданда 3 мобильді топ жұмыс істейді. Алматы қаласында қазір карантиндік шаралар күшейтіліп жатыр. Соған байланысты осы 3 мобильдік топ қазірше жұмыс істеп жатыр. Бірақ алдағы уақытта егер жағдай күрделенетін болса, біз мобильдік топтардың санын 10-нан аса көбейтуге жоспарымыз бар. Осы апта түгел Алатау ауданының бірқатар ықшам аудандарын қамтып, халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Жалпы Алатау ауданында наурыз айынан бері әкімшілік құқық бұзушылық ісіне қатысты 425-ші бап бойынша 377 әкімшілік хаттама толтырылыпты. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Ал Алматы әуежайында халықаралық рейспен ұшып келгендерді қабылдау қалай жүзеге асуда? Шетелдік азаматтар ПТР тестілеуден өткен анықтамасы болмаса, қайда жіберіледі? Жаңа қаулыдағы қатаңдатылған талаптар бойынша жүзеге асып жатқан қазіргі әуежай қызметі туралы Аяулым Көлжігіт тарқатады. Алматы халықаралық әуежайында санитарлық эпидемиялық шаралар күшейтілгелі бері жолаушылардың денсаулық жағдайы қатаң бақылауға алыныпты. Борт қызметкерлері әуе кемесіндегілердің жай-күйі туралы диспетчерге алдын ала хабарлап отырады. Осыған байланысты жақында әуежайда ауыр халдегі науқасқа медициналық көмек көрсететін қосымша изолятор бөлмесі ашылыпты. Суда попадает. Бұл жерге шақта дене қызуы көтерілген немесе қан қысымы жоғарылап, шұғыл түрде түскен науқастар орналастырылады. Ол туралы шақ жерге қонбай тұрып бізге хабарланады. Негізі қатты ауырып тұрған азаматтар бірден ауруханаға жеткізіледі. Егер қосымша шаралар қажет болса, осындай изоляторда жедел жәрдем келгенше уақытша жатқызылады. Тексеру барысында әуежай ішінде жуырда іске қосылған зертхана орталығының дайындығы да ескерілді. Онда кез келген адам тестілеуден өте алады. Ал шетелден Қазақстанға оралған азаматтар үшін ПТР талдамасының нәтижесі көрсетілген анықтаманың болуы міндетті. Халықаралық рейспен ұшып келгендерді санитар мамандары әуе кемесі жерге қона сала күтіп алып, ең алдымен дене қызуын өлшейді. Кейін коронавирусқа тексерілген анықтамасының бар жоғы қадағаланады. Анықтамалары барлар келу залының оң жақ бөлігіне өтеді. Анықтамасы жоқтар қарама-қарсы беттегі сол жақ бағытқа өтіп, кедендік бақылауда құжаттары тексеріледі. Кейін ол азаматтар қайтадан сыртқа шығарылып, арнайы көлікпен уақытша қонақ үйге апарып орналастырылады.
Әуежай қызметкерлері тек 9 қазан күні 10 халықаралық рейсті қабылдап, елге оралған 288 жолаушыны 2 күндік карантинге жіберген. Соның ішінде шетелдік 3 азаматта анықтама болмағандықтан өз елдеріне қайтарылыпты. Қазіргі уақытта Қазақстаннан Түркия, Біріккен Араб Әмірлігі, Оңтүстік Корея, Беларусь, Украинаға қатынауға рұқсат бар десе де, Алматыдан ұшып шығатын жолаушылардан ПТР-тесттің бар жоғы талап етілмейді. Бірақ әрбір азамат баратын елдің карантиндік талаптарын білуі қажет. Шетел азаматтары үшін міндетті түрде ПТР сынағынан өткендігі туралы анықтама болуы қажет. Әйтпесе, Қазақстан аумағына кіруге рұқсат етілмейді. Сондай-ақ анықтамасыз келген өз еліміздің азаматтарының жүктері де терминалға бөлек жеткізіледі. Әрі қарай олар дереу карантинге жіберіледі, яғни анықтамасы барлар мен жоқ азаматтар бір-бірімен қарым-қатынасқа түспейді. Ал топтың әуежай жұмысын бақылауына уақытша қонақ үйдің жай күйі туралы келіп түскен шағым себеп болған. Қазіргі уақытта қызмет көрсетіп жатқан сол 4 қонақ үйдің жұмысы да алдағы уақытта тексерілмекші. При аэропорту мы сегодня с вами вместе посмотрели. Бүгінгі мониторинг барысында әуежайда барлығы талапқа сай екенін көрдік. Сонымен қатар әуежайда тәулік бойы жұмыс істейтін байланыс орталығы бар. Егер шағымдары болса, шетелден келген отандастарымыз 8777-009-8040 нөміріне қоңырау шалуларына болады. Сондай-ақ мониторингілеу тобына да хабарласуға мүмкіндік бар. Біз мәселені шешуге көмектесеміз. Сондай-ақ әуежайдағы санитариялық тазалыққа баға берілді. Мұнда жиі дезинфекциялық шаралар жүргізіліп, адамдар қолы жетпейтін жерлерге және 10 метр биіктікке арнайы сұйықтық шашылады екен. Ол ауадағы вирустарды жоюға септеседі дейді мамандар. Тек әрбір саналы жолаушы карантин талаптарын қатаң сақтауы қажет. Аяулым Көлжігіт, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Ал елордада спа-салондардың бірі карантин режимін 3-ші мәрте бұзып тағы да айыппұл арқалады. Нысан бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына бағынбағаны бұлай тұрсын, интим қызмет көрсеткен. Сонымен қатар рейд барысында шектеу талаптарын бұзған бір қатар нысандар анықталды. Оларға қандай жаза қолданылды? Жауапты органдармен рейд жүргізген әріптесім Асылбек Тойбек айтып берсін. Есть постановление санитарного врача, вы должны работать до 22.00. И то, если у вас соответствующие бумаги, что вы здесь должны работать в данном доме. Бұл Есіл ауданында орналасқан спа-салондардың бірі. Карантин енгізілгел талапты өрескелі бұзатын нысан дейді тәртіп сақшылары. Осымен үшінші рет қызметін қызу жалғастырып жатқан жерден тоқтатып, айыппұл салынды. Шектен шығып, шектеу шараларын елемегеннен бөлек, интим қызмет көрсететін орда екен анықталған. Данный уже объект уже неоднократно уже привлекался. Бұған дейін нысанның есіне карантинді бұзған үшін 2 рет, ал проституциялық қызмет көрсеткен үшін 1 рет әкімшілік жаза қолданған болатын. Алайда көріп тұрғандарыңыздай, нысан әлі де жұмысын жалғастырып жатыр. Карантин талаптарын бұзып отыр. Интим қызмет көрсетуде және тыныштықты бұзған үшін айыппұл салынады. Бізде материалдар, дәлел видеолар бар. Салон қызметкерлерін көңіл көтеруге келген клиенттермен қоса тексеріп, тергеу үшін бөлімге алып кетті. Ал мынау компьютерлік клуб есікті ішінен жауып алып, жасырын жұмыс істеп жатыр. Бірақ қожайыны күні кеше ғана ашылдық. Жұмыс істеуге болмайтынын білмедік деп ақталды. Кеше ғана интернет қос бандарене болып, бүгін ғана жұмыс жасап отыр. Қанша ақталғанмен кешірім жоқ. Талап бәріне бірдей. Айыбын мойындағанмен енді айыппұл төлеуге тура келеді. Түнгі сағат 12 біздің кезекті келген нысанымыз бұл бильярд клубы болды. Мұнда кірген кезде адам өте көп болатын, қазір барлығы жапа тармағай қашып кетті. Және бір байқағанымыз мұнда санитарлық талап ешқандай сақталмаған, қызметкерлерінің өзі маскасыз жүр. Сарыарқа ауданында орналасқан бұл бильярд клубы да есікті ішінен құлыптап алып, қызметін еш алаңсыз жалғастырып жатыр. Құйтырқы әрекеттер үшін құқық қорғау органдарының құрығына ілінеміз деп ойламаса керек. Нысан әкімшілігі қателіктерін мойындағанмен клиенттер демалысымызды бұздыңдар деп ызаға булықты. Сонымен қатар рейд барысында Сарыарқа және Есіл аудандарында карантин талаптарын бұзған бір қатар би-клубтар анықталды. Әшкере болған кемшіліктердің басым бөлігі белгіленген жұмыс уақытынан асыра келушілерге қызмет көрсету. Нысан ішінде санитарлық талаптардың әлеуметтік қашықтықтың сақталмауы, тіпті рұқсат етілмесе де қызметін жалғастыру болып отыр. Қазіргі кезде барлық ойын-сауық орталықтарына 18-ші қыркүйектегі Нұр Сұлтан қаласының бас санитарлық дәрігерінің 240-ші қаулысы бойынша тыйым салынған. Егер санитарлық эпидемиологиялық құқық бұзушылықтар анықталатын болса, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 425-ші бабының 1-ші статьясына сәйкес жеке тұлғаларға 30 МРП, айлық есептік көрсеткіш, шағын бизнестерге 230 айлық есептік көрсеткіште айыппұл, ал орта бизнестерге
300 айлық есептік айыппұл, ал жоғары ол 2000 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Айта кетейік, бүгінгі күні Нұр-Сұлтан қаласы бойынша санитарлық эпидемиологиялық ережені сақтамаған 1240-тан астам нысанға жаза қолданылған. Ал Сарыарқа ауданы бойынша 140 нысан қожайыны әкімшілік жазаға тартылып, жалпы сомасы 33 миллион теңге айыппұл салынған. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Әлтөре Хамиев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. COVID-19 бойынша еліміздегі ахуалға тоқтала кетейін. Бүгінде жазылып шыққандар саны 104 мыңнан асты. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында 28 мыңға жуық адам дерттен құлан таза айыққан. Десе де босаңсуға әлі ерте. Бір тәулікте коронавирус белгілері бар пневмонияның 34 дерегі тіркеліп, бір науқас көз жұмды. Жалпы пандемия басталғалы елде 108831 мың адам инфекция жұқтырған. Ауруды ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Қауіпті дерт әлемде қайта өршіп барады. Үндістанда COVID-19 инфекциясын жұқтырғандардың саны 7 миллионнан асып кетті. Бір тәулікте 75 мыңға жуық адамнан індет анықталыпты. Бұл туралы сол елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Үндістан вирус жұқтырғандар саны бойынша әлемде ақштан кейін екінші орында тұр. Бразилия үшінші орында. Шетелдік Virology журналы австралиялық мамандардың зерттеуін жариялаған екен. Онда коронавирус қалыпты температурада 28 күн өмір сүретіні жазылған. Әсіресе терезе, түрлі валюталар және телефон әйнегінде вирус өзін жақсы сезінеді екен. Сондықтан ғалымдар қолды жиі антисептикпен сүртіп отыру керектігін еске салды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпаратына сай, жаһан жұртының 37 миллионнан астамы аталған ауруға шалдықты. Бір тәулікте 347 мыңнан көп адамнан COVID-19 анықталды. Құрметті көрермендер, жайлаған індеттің тезірек үзіліп жойылуына әр қайсымыз жауаптымыз. Қарапайым карантин шараларына немқұрайлы қарамайық. Жеке гигиена, арақашықтықты сақтау, көпшілік жерлерде маска тағу сынды баршаға ортақ ережелерді барынша сақтайық. Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық ұлттық аспаптар оркестріне биыл 87 жыл. Мерейтойға орай музыкалық ұжым онлайн концерт өткізді. Оркестр мүшелері айтулы шараны Қазақтың ұлы ақыны Абайдың 175 жылдығына, сондай-ақ Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойына арнаған. Онда күйші Дәулеткерейдің Құдаша, Құрманғазының Кішкентай, Кетбұғаның Ақсақ Құлан күйлері орындалды. Тікелей эфирде өткен концертті 700-дей адам тамашалаған. Бағдарламада Абайдың күйлері орындалды, әндері айтылды. Әл-Фарабиге арналған Кенжебек Күнісбектің Фараби сазы атты үлкен шығармасы орындалды. Жалпы биыл мына карантинге байланысты Құрманғазы оркестрі жүздеген онлайн концерттер бердік. Оны мыңдаған көрермендер көріпті. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарымызды жіберіп алмаңыздар.